Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін 83-ші сабақта біз жаңа тақырып етістік туралы білетінімізді еске түсіреміз. Балалар, каналға жазылуды ұмытпаймыз. Бірінші тапсырмада мәтінді мұқият тыңда. Атамның кабинетінде үлкен портрет ілулі тұратын. Ол кісінің сәл күлімсірей қараған жанарынан бір жылы сәуле тарап, жүрегініңдегі мейірімге бөлегендей сезілетін. Бірде Ержан атасына қызық сұрақ қойды. Ата, ана кісі сіздің әкеңіз бе деп Әуезовтің суретін көрсетті. Атам Ержанға мойнын бұрып, кімді айтасың? Немересінің шошайған саусағының нені нысанаға алғанын көріп күліп жіберді. Ол ұлы адам, өте үлкен жазушы деп түсіндіре бастағанда Ержан балағаттан шыдамсыздықпен сөзді бөліп жіберді. Ол да момышұл екен ғой. Неге момышұл болады? Атам таңданған кейіпте қолындағы 2-3 хатты үстел үстіне тастай салды. Ешқандай момышұл емес, ол Мұхтар Әуезов деді. Өзіңіз ұлы дедіңіз ғой, ұлы болса ол да момышұл болады деп Ержан өз жорамалын айтып қояр емес. Атам басын шайқап немересіне ұқтыруға кірісті. Зейнеп Ахметованың жазған кітабынан екен. Енді осы мәтін кім немесе не туралы дейді? Мұхтар Әуезов туралы. Біз бұны Мұхтар Әуезов туралы деп айта алмаймыз, өйткені Мұхтар Әуезов туралы толық ешнәрсе берілмеген. Атасы мен немересі туралы. Бұл атасы мен немересі болуы мүмкін. Өйткені атасы мен немересі екеуінің әңгімесі жазылған, бірақ олар туралы әңгіме жоқ бұл жерде. Одан кейін үлкен портрет туралы. Бұл мәтінді біз үлкен портрет туралы деп айтсақ болады, өйткені атасы мен баласының екеуінің әңгімесі осы портрет туралы болып тұр, ілініп тұрған үлкен портрет туралы. Сондықтан бұл мәтінді үлкен портрет туралы деп айтамыз. Ұлы сөзінің беретін мағынасы туралы дейді. Ол туралы да емес, жай бұл жерде ұлы жазушы деп қана айтқан, Енді атасының ұлы сөзінің мағынасын қалай түсіндіреді деп ойлайсың дейді. Ұлы дегеніміз ол кемеңгер, данышпан деген мағынаны білдіреді. Яғни Мұхтар Әуезовтың атақты жазушы екенін түсіндірді, Енді одан кейінгі тапсырмада төмендегі қай пікір ақиқат екенін мәтін бойынша тексер дейді. Кіреберісте атамның портреті ілулі тұратын, бұл жалған, өйткені ол портрет кабинетте тұрды. Атасы немересіне ұлы сөзінің мағынасын түсіндірді. Бұл түсіндіргенін жазылмаған, негізі түсіндірген шығар, бірақ бұл мәтінде ол түсіндірмеген, сондықтан бұны жалған дейміз. Ержанның жорамалы бойынша портреттегі кісі момышұлы. Бұл ақиқат, өйткені кішкентай бала Ержан ұлы деген сөзді естігеннен кейін оны момышұлы екен деп ойлады. Одан кейін тапсырмада ұлы деп қандай адамды айтады? Сұраққа жауап бер, жаз, етістікке сұрақ қойып астын сыз дейді. Әдетте біздің халқымыз аянбай еңбек етіп үлкен істерді атқарған кемеңгер адамды ұлы адам дейді. Қараңдар, бұл жерде еңбектеніп дегеніміз бұл не істеп деген сұраққа жауап беріп тұр, яғни бұл етістік болып тұр, Одан кейін үлкен істерді атқарған деген сөзде атқарған, не істеген? Атқарған. Бұл да етістік болып тұр. Және де дейді, не істейді? Дейді. Яғни бұл да етістік болып тұр. Міне етістіктің астын сызып шықтық. Енді оларды қандай қасиеттері атақты етті, тиісті белгілімен белгіле дейді. Мұхтар Әуезовті білімділігі және ақылдылығы және мейірімділігі осы қасиеттер оны атақты етті, Ал Бауыржан Момышұлының қаталдығы, білімділігі және ақылдылығы осылармен оны атақты етті. Енді екінші тапсырмаға келдік. Көп нүктенің орнына тиісті етістіктерді қою арқылы сөйлемдерді толықтырып жаз дейді. Мұхтар Әуезов Абай жолы романын астында керексіз сөздерден жазды деген сөзді аламыз, Онда Абайдың бүкіл өмір жолы баяндалады. Бұл жерде жазды, баяндалады дегендеріміз бұл етістік болады, Не істейді? Не істеді? Жазды. Не істеді? Баяндалады. Екеуі де етістік болып тұр. Тапсырмада бізге сөйлемді етістіксіз айтып көр дейді. Етістік не үшін керек дейді. Қараңдар, Мұхтар Әуезов Абай жолы романын, яғни түсініксіз болып қалды, Онда Абайдың бүкіл өмір жолы аяқталмай тұр. Сондықтан етістік бізге бір сөйлемді нақты жеткізу үшін керек екен, Сондықтан етістікті жазамыз. Енді үшінші тапсырмада кім не істейді? Екі бағандағы сөздерді сәйкестендіріп жаз дейді. Батыр ерлік жасайды. Жазушы кітап жазады, ақын өлең жазады, суретші сурет салады, биші би билейді деп жазамыз. Балалар, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Келесі жаңа сабақтарда кездескенше сау болыңдар, каналға жазылуды ұмытпаймыз.